같은 나야 맑은 고성 하담 다르든 자나 건바 돌으신 하담 잣든 탁들은 나라샤 바칼라이더 주릭들든 하극한 뭉큼 뭉큼 날벌 아담 신들디 шексіз сүйу керек шығар өзістен жаңа орған жүректерге жол табу қиын екен дәрігердің жолы шын шаршамайтын арқалайтын ар жігін тыңдайды олар жүрегінің жарлығын бүгін күннің батырлар Ақылатты абзал жанның барлығын Инеліктің қанатындай төзімді Игіліктің жолындағы жалғызы Жанғаз аға, мен сіздің бұл шешіміңіз қате деп есептеймін. Неге түсінбейсіз? Аман қалуға мүмкіндік бар ғой. Жоқ. Пышаққа түскім келмейді. Әкел қағазды. Қолымды қойып берем. Медицинадан бас тарту дегеніміз, кейін сізге ешкім көмектесе алмайды деген сөз. Соны түсінесіз бе? Сендер мені өйтіп өлтіріп үміттендірмеңдер. Мына тобығымнан тұра қаражан басыма дейін шіріп кеткен. Мұндай гангренаның соңы не болатынын мен жақсы білемін. Біз жан басыңыз емес. Сізден сәл жоғары ампутация жасаймыз. Бірақ өлмейсіз ғой. Қаншама адам бір аяқпен өмір сүріп жатыр. Аға сол. Нәзікжан, айналайын, қызымдайсың ғой сен енді мен, дәрігерсің. Мені бұлай дәрімен емдеп алыңдар. Ай, мен сізге түсіндіруден шаршадым. Дәрімен көмектесу мүмкін емес. Аға, біз тексерудің барлығын жасадық, барлығынан өткіздік. Ешқандай мүмкіндік жоқ, басқа амал жоқ. Сіз қазір медицинадан бас тартсаңыз. Кейін сіздің анау немерелеріңіз, әйел бала шағаңыз барлығы келіп бізді кінәлайды ғой. Неге? Бас тартқаным мен ғой. Пышаққа түскім келмей. Өлсем өкінбей. Балаларым ер жеткен. Жоқ, сіз пышақтан емес. Сіз кейін аяқ қақсаған кезде соның ауруынан өлесіз. Түсінесіз бе? Мен сіздің балдақтан неге соншама қорқатыныңызды түсінбеймін? Неге? Әкелші бер, қағазыңды. Қолымды қойып берейін. Аға. Әкел дейін. Өлсем сендерді кінәламаймын. Әкел. Не деген? Қырсық адам едіңіз. Мінекі. Еңілік. Ян әсіқан. Мен саған бір дене айтам. Сен құлағыңа құйып ал. Сенің жақсылықпен құшақтасып тұрғаныңды көрдім. Медбекелер де көрді. Сен оның әйелі осы ауруханада жатқанын білесің бе? Мен тек рахмет айтқым келді. Рахметті сөзбен айтады. Құшақтасу рахмет емес. Бұдан бұлай, жақсылықпен махаббат ойнап жүргеніңді көрсем, аямаймын. Сенің анау мұйыңда тек жұмыс қана болу керек. Бұл түсінікті ме?
Осы қыз есімі Айша. Бетіне пластикалық ота жасатқан, содан кейін мүлдем тұйықталып кеткен. Тіпті бірнеше рет өзіне қол жұмсамақ болған. Содан қорқып анасы бізге алып келді. Бәрі түсінікті. Кете берсеңіз болады, өзім сөйлесем. Сәлем, Айша. Менің есім Арман. Мен осында дәрігермін. Айша, өтінем сөйлесейікші. Егер ұнамаған сұрақтар болса, жауап бермей қойсаң да болады. Менің өмір сүргім келмейді. Қазір тауып көрейін. Сен бір жігітке ғашықсың, ауыл жігіт басқа қызын атады, солай ма? Жоқ. Менің сүйіктім жоқ. Менің мына түріме кім қарайды? Олай болса не болды? Айша, өтінем, сен мені түсінші. Мен науқастардың құпиясын ешкімге айтпаймын. Гиппократқа ант бергем. Маған айтсаң болады. Менің түрім өзіме ұнамайды. Түсінбедім. Айттым ғой. Мен ешкім түсінбейді. Мен мына түріммен адамдардың арасында жүргім келмейді. Айша, сен мені кешір. Бірақ сен өте суы тартымды қызсың. Өтірік айтасыз. Өзімнің түрімді айнаға қараған кезде сонда жиіркенем. Басқа қыздардың бәрі әдемі. Ал мен ұсқынсызбын. Аға! Аға! Аға не болды? Неге көрсетілмейді? Науқысы не болды? Көрсетті ғой демала жатқан. Диагноз қандай? Аяңдарым бар кесеміз деген. Берді әсіқан жақты. Тоқта! Есін жет! Аға! Сіздің емес менің жүрегім тоқтап қалып жаздады ғой! Тамыр соғысы жоқ. Бар. Тек саған сезілмейді. Соңғы сағаттары қалды. Туыстары білемеген? Туыстары басқа қалады екен. Жол көлік апаты. Біз қолдан келген істедік. Айтпақшы, түстен кейін бір жақын досы келеді екен, айтарсын, дайындалсын. Өкінішке қарай науқас таңға дейін шыдамайды. Еңлік, сені бүгін дәлізден көп көрдім ғой. Не істеп жүрсің? Мен құжаттар таптым. Менің анам босанғаннан кейін екі күннен кейін қайтыс болыпты. Иә, мен ол туралы білемін. Мен сонда сізден әр құпияны осылай суырып алып тұрғым керек пе? Неге барлығын айтпайсыз? Енді әкең? Е, сенің әкең айтпа деп. Оның ойынша бұл сенің жұмысыңа кедергі жасай. Мен шындықты білмесем, бәрібір жұмыс жасай алмаймын. Неге сіздер соны түсінбейсіздер? Сабыр етші енді. Негізі, ешқандай қауіп жоқ болады. Е, анаң кесірттілік арқылы болсаңды, оның жағдайы перзентханаға көшкеннен кейін ашарлаған. Неге? Мына құжаттарда себебін жазбаған. Тоқта. Мына мұрағаттан алдың ба? Иә. Yeah. Ол үшін жұмыстан шығаратын сен білесің ғой, иә?
Маған бәрі бір. Айтыңыз. Маған қалдаңыз алып қой. Мен бір нәрсе білем. Бірақ ол саған көмектесе ма, жоқ па? Сен анаңа кім ота жасағанын, кім босандырып алғанын білесің ба? Қарлығаш. Менің өгей анам? Иә. Сенің өгей анаң қарлығаш. Анаңның жағдайы ота жасағаннан кейін бір күннен соң нашарлаған. Мен бар білетінім сол. Жарайды. Басқа сұрағың болмаса мен кете берейін, иә? Сөйтіп, әкеңіз Жанғазы бәрінен бас тартты. Сендіріп көрдіңіздер ме? Мен дәрігер болғалы бері медицинадан бас тартқан талай адамды көрдім. Кейбіреулері ұстанымына байланысты қан құюдан бас тартып өліп кеткен. Ал кейбіреулері ауыр апаттан кейін өлетінін біліп бас тартты. Бірақ сіздің әкеңізді тірі қалуға мүмкіндік бар ғой. Шынымды айтсам, мен түсінбеймін. Түсіндіреді алмадым. Мен білемін не үшін бас тартқан. Анамыз былтыр өмірден өткен. Сағыныш басылмай жүр. Мен әкеммен сөйлесіп көрсем қайтеді? Әрине. Көріңіз. Сөйлесіп көріңіз. Әп-әдемі түрі бар. Кәдімгі сұлу қыз. Бірақ түрі мұсқынсыз дейді. Түсінсем бермас. Бұл қыздың психологиялық ахуалына назар аудару керек, дәрігер. Иә. Бұл қыз қазір психологиялық күйзелісте. Тіпті көшеге шығуға да ұялады. Біз де жүрміз ғой. Түріміз оншымыз болса да. Жоқ. Сен сұлу сияқтысың. Бірақ өте сұлу емессің енді. Жаман емес, болады? Бәсе. Бізді кім сұлу деуші еді? Әдем тоқташ. Айша да айнаға қайта-қайта қарай береді екен. Дисморфофобия. Не дедіңіз? Дисморфофобия. Менің тәжірибемде бірінші рет. Психикалық ауытқу, әйелдерде де еркектерде де кездеседі. Яғни адамның өз түрі әлпетіне, дене бітіміне, жүріс тұрысына көңіл толмауы. Тіпті қоршаған ортадан ұялады. Соның әсерінен күйзеліске ұшырайды. Мен таптым. Бұл қызға бір мықты психолог керек. Өзіңіз ше? Мен қыздармен сөйлесе алмаймын. Не екенін білмеймін. Маған ұнайды сізбен сөйлескен. Қош? Иә, өзіңіз көрсеңізші. Мен сізге ақындардың кітаптарын берейін. Олар сұлу-сұлу сөздерді көп жазады ғой. Менің бір алыс... No sugar. Айтсыз айтсаңшы. Айтам. Мен... Қарындас, қазақшаңыз таусылып қалса, мен сөйлесіп берейін. Менде уақыт жоқ. Мен бірін сатып алайын, одан кейін 2 сағат ешіктесеңіз де өзіңіз білесіз. Түсінбейт, мен айттым. Попкорн... Маған 2 попкорн бере салыңыз. Алыңыз. Рахмет. Оқасы жоқ. Мен болмасам попкорн сатып алмайтын сияқтысыз ғой. Тілді білу керек. Мен білем тілді. I can speak English, French, Spanish because I studied abroad. And it helps me to travel around the world without no trouble. Қазақтың қызы екеніңіз көрініп тұр. Өте сұлу, сымбатты екенсіз. Киген киіміңіз бен күлкіңіз де жарасып тұр. Тек бірақ нәрсе жетіспейді. Ол сіздің тіліңіз. Сүйкімді қылығыңызға ана тіліңізді қоссаңыз, мен сізге ғашық болатын едім. Өзінің ана тілінде еркелей білмейтін қыз ешқашанда сұлу көрінбейді. Мен түсінігімде солай.
Ас болсын. Мерси баку. Сау болыңыз. Аревуар. Есей дәрігер. Есей. Апай, ой, апай деппін ғой, Нәзік ханым бірдің айтам, сенбейсіз бар ғой? Не болды? Ана алтыншы палатадағы аға бар емес пе? Сол кісі түн шығып қысылып жатыр екен, ал мен ол кісінің өмірін аман алып қалдым. Аяғырын деген науқасты айтасың ба? Иә, сол кісі. Мә, білесіз бе, өмірімде бірінші рет ешкімнің көмегінсіз жалғыз өзім бір рет құтқарып қалдым ғой. Қуанып тұр мен саған. Құтқармауың керек еді. Неге? Себебі ол жанына батқан аурудан өліп құтылғысы келетін қорқақ адам. Бақса, сен түстен кейін маған кіріп шықшы. Түсіндіретін нәрсе бар. Рұқсатсыз кірдім ғой, Еңлік. Кешіріңіз. Сізге қояр маңызды сұрағым бар еді. Кел отыр. Мен анам туралы білдім. Ол осы ауруханда жұмыс жасаған. Осында кесірділігімен босаныпты. Мен осында туылғам. Не білгің келеді? Оған кесірділігін менің өгей анам қарлығаш жасаған. Содан кейін жағдай күрт нашарлап кетіпті. Не себепті? Сіз бұл туралы не білесіз? Еңлік, мен ол кезде сенің анаң менде қарлығаш менде құрбы болдым. Отаны жасаған қарлығаш ол рас. Бірақ ол қателік жасап деп айыптай алмаймын, мен қасында болған жоқпын. Егер қарлығашты кінәлайды десең, ренжіме. Көзім жетпеген нәрсеге жауап бере алмаймын. Ал әкем ше? Неге ол осының бәрін біле тұра оған үйленді? Әкең ол кезде қатты күйзелісте болды. Ішімдігін арқалап біресе көшеде, біресе ананың зиратының басында ұйықтап қалады. Оның қасында болған қарлығаш. Әкеңнің жағдайының жақсаруына да себепкер болған сол қарлығаш. Сенің еш кінәң жоқ, Еңлік. Не айтам? Әргер деген ешқандай да сиқыршы емес екен. Құдайдың шешімін өзгерту тіпті Нәзіктің де қолынан келмейді. Нәзіктің? Түсінесіз бе? Түбінде бәрімізде бір дүр сілкінеміз да ұшамыз. Анау жаққа. Мен анам да жоқ, әкем де жоқ. Мен бір керексіз бала болған ғой. Сосын тастап кеткен. Біреулер тауып алып, балалар үйіне апарған. Мүмкін. Ата-анам өліп қалған шығар. Мүмкін өмір сүріп жүр. Ай енді маған бәрібір. Оны енді қазып алғаннан не пайда? Қалан шарлып жақын досыңыз таппай қойын. Келсе, сіз туралы айтуым керек.
Сен менің мұзғынсаған жүрегімді жан жылымен жібіткен күнімсің. Әргер, сізге не болып? Сенен көркем, сенен нәзік ару жоқ. Сен менің ақ кербез аруым, аспандағы жұлдызым, көктен түскен періштемсің. Қалай еді? Кеше түнде жұлдыз аспанға қарап, сені сүйгендіктен әр жұлдызға ат қойдым. Бәрі жақсы болып келе жатқан, бірақ көзімді ашпасам, жұлдыздар таусылып қалды. Махаббат тарихта қалу керек. Сол үшін де кешіме суретке түсейік, сұлуын. Түсірмеңіз! Түсірмеңіз! Кешіріңіз, бол түсірмеймін. Түсіру қиын, өшіру оңай деген. Кешіріңіз, мен қазір келемін. Ханым. Кел. Отыр. Мынаны оқы. Сенің дәрігерлікті сезініп жүргеніңе енді бір жыл болды. Ал мен 15 жыл осы ауруханадамын. Медицинадан бас тартып өліп кеткен науқасты мен алғаш сендей кезімде көрген. Содан бері бұндай жағдайларға суық қараймын. Сонда ана кісі шынымен де өре ме? Саған түсінікті болу үшін заңмен айтайын. Халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы кодексте тасқа басылғандай жазылған. Пациент немесе оның заңды өкілі медициналық көмектен бас тартуға құқылы делінген. Сен құтқарған Жанғазы сол жолды таңдап отыр. Отадан қорқады. Жанының қиналғанын қаламайды. Әзі ханым, енді түсіндіріп айтпадыңыз ба? Сен мені тыңда. Мына бланкте сол кісінің қолы қойылған. Оның таңдауын сыйлауымыз керек. Бұдан былай оған жолаушы болма. Түсіндің бе? Ал енді бар. Науқас хал үстінде жатыр ғой. Бір жолдасы келеді екен. Соған қайғылы хабар айтуым керек. Я антибиотик? Тілің жұтып қойғансың ба? Мен сені тыңдап отыр екен десем. Мен миым жетпей жатыр. Осы аурухананың ең ақылды антибиотигінің миы ашқанда кім көмекке келе? Әрине, есі келе. Не болды айт? Мен науқасымда дисморфофобия. Түсінікті. Қыз ол? Қыз. Жасы 20-дан асқан. Тұрғандай? Шынындай. Енді сұлу қыз? Сұлу дегенде сұлу шығар. Жалпы есей, осы сұлу қыздарды қандай белгілеріне қарап ажыратады? Ой, мынау. Сен өміріңде бір рет болсын. Қыздың ернін сүйіп көрдің бе? Жоқ. Қола дәуірінде жүр екенсің ғой сен. Мен саған ол қызды қалай емдеу керек екенін көрсетемін. Аспа? Үйреніп ал.
Бұл жол тегін. Сон мен еңлікке бәрін айттым де. Иә, бәрі бір біледі ғой. Мен де білетінімді айттым. Айтпақшы, нәзіктен сұрасам, осы төртеуін қорғаштап шырпыр болады. Сенен сұрайыншы. Осы біздің ауруханада жүрген төрт интерннің қайсысы жақсы? Сенің ойыңша. Менің ойымша. Еңлік мықты. Иә? Салқын қанды. Қандай жағдай болсын, эмоциясын білдірмейді. Оның бір ғана кемшілігі бар. Өткенін іздеп шарқырады. Анасының өлімін қазып бітпей тоқтамайды бұл қыз. Арман же. Арман. Арман өзі бір қызық жігіт қой. Бірақ мен сізге бір нәрсені мойындайын. Біздің ауруханада Арман сияқты ақылды дәрігер жоқ. Миы компьютер. Не айтса да ғылымға сүйеніп айтады. Бірақ адамдармен тіл табыса алмайды. Гений. Мен ол баланың ерекше екенін алғашқы келгенде ақ байқағам. Бибігүл туралы не айтасың? О, Бибігүл. Бибігүл ол өте нәзік. Атасы мен апасының қызы. Қит етсе көз жасы дайын тұрады. Иә, науқастардың ауруын жүрегінен өткізеді. Дәрігер болған тасы зор, бірақ... Түсінікті. Бибігүлдің атасы Құланбай біздің өңірге өте белгілі емші. Қанында бар алып кетеді деп ойлаймын. Мүмкін. Есей. Есей. Бұл жігітке мен таңғалам. Қайсар. Өте қайсар. Иә, намысын таптатпайды. Күйзелістен тез шығады. Жүрегі жылап тұрса да, сыртқа ештеңе білдірмейді. Иә. Психологияны жақсы меңгерген. Қандай қыңыр науқас болмасын әйтеуір үйі болады. Сосын, осы ауруханада қыз біткеннің жүрегін жаралап бітті. Жас қой. Иә. Менің ойымша, төртеуінің ішіндегі ең мықтысы Есей. Рахмет, жақсылық. Оқасы жоқ. Өте қызық ақпарады. Сен білесің бе, келесі жетіде Алматыда COVID-19-ға арналған жиналыс болады. Екеміз барамыз, дайындал. Жарайды. Бұл коронавирус адамзаттың өмірін өзгертті ғой. Ары қарай не боламыз, не істейміз? Ешкім білмейді. Ешкім. Қандай бақытты адамдар осылар. Иә? Иә. Олар неге бақыт екенін білесің бе? Өйткені олар өздерін емес, тағдырды өзгертуге тырысады. Сен өмірде бір рет болсын өзіңді өзің өзгертуге тырысып көрдің бе? Жоқ. Бекер. Ал мен өзгерттім. Мен жетіммін. Көшеде өстім. Адамдардан қалған асты жеп, солардың көңілін табуға тырысатын. Кейін ойландым. Мен неге бұлар сияқты бола алмаймын? Бұлар неге маған қызықпайды? Сосын өзімді бейшара екенімді сезінгенді қойдым. Оқыдым, жан таластым. Бір күн айнаға қарасам, көрікті, ақылды жігіт болдым. Көшеге шықсам, қыздардың бәрі қарайды. Сол кезде мен түсіндім, өз-өзімнің жетістікке жеткенімді. Иә, шынымен де сіз келбетсіз. Сен де келбетсің.
Белбике. Ау. Екеуіміз жарасып тұрмыз ба? Иә. Айша сізден де әдемі. Кете беріңіз. Жарайды. Айша, сен сұлусың. Мен саған ойланбай-ақ үйленерім. Бірақ олай жасай алмаймын. Себебі сен өз-өзіңді бағалай алмайсың. Осыдан бір-екі жыл бұрын айнаға қарадың да түрім жаман екен деп ойладым. Күнде қарай беретін болдым. Оқуыңда, жұмысыңда жайына қалып. Диета ұстадым. Пластикалық отаға ақша да жинадың. Сіз оны қайдан білесіз? Дерматолог, диетолог және пластикалық хирургтың кабинетіне бір емес бірнеше рет бар. Соңында пластикалық ота жасадым, бірақ сонда да өз-өзіңе көңілім толмады. Есіңде болсын, сенің барлық қорқынышың мына жерде. Соны тазалау керек. Дәрігер, рахмет сізге. Мен өзгерем. Сен сұлусың. Қалықтысың. Соны түсін. Ешкім жоқ па? Ешкім келе жатқан жоқ. Өтінем, тұра тұршы, я. Бұл құжаттар менің өмірім үшін өте маңызды. Таптыңыз ба? Рас екен. Мен анам қолына көтердім. Бауырына қысты. Айтып жатсыз. Екі күннен кейін көңіл қысқан жазылған, бірақ себептер жоқ. Әлде басқа құжаттар да мекен. Дәрігерлер келе жатыр. Ассалаумалейкум. Уағалейкум. Жансақтау бөліміндегі науқасқа келгенсіз ба? Иә, иә, мен. А, әңгіме қысқасы былай. Науқас бүгін өліп қалады. Ем қомбат, қолдан келген бәрін жасадық. Апат енді қатты болған. Өледі. Е-е-е. Аға? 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 Аға, сізде бәрі дұрыс па? Аға? Шыдаң, шыдаңыз. Шыдаңыз. Әке, анамды енді қайтара алмаймыз. Соны ойлағанды қою керек қой. Мен білмейді ғой дейсіз бе? Әдейі медицинадан бас тартып тұрсыз. Анамсыз өмір сүргіңіз келмей жүрген сезбейді ғой дейсіз бе? Рұқсат беріңіз дәрігерлерге. Бір аяқпен де кіріп тұрып болмайсың. Әке, біз бармыз ғой. Әй, бар, қайтеге. Бес, алты, жүргер,
сіздің бар ғой спортпен мүлдем айналыспағаныңыз көрініп тұр ғой. Иә. Оқу оқу деп жүре берген ғой. Онда былай жасап көрейік. Бір, екі. Бір, екі. Бір, екі. Бір. Міне, бұлай боксерлеріңізді қимылдатсаңызшы. Бір, екі. Осы ма? Иә. Бір, екі. Бір, екі. Қазір. Бір, екі. Бір, екі. Бір, екі. Дәрігер? Екі. Осы Есей деген дәрігер үйленген бе? Жоға, оның қызы да жоқ. Не болды? Шаршап қалдыңыз ба? Онда демалып алайық. Иә. Сіздің арқаңызда спортпен шұғылдануды үйрендім деп барлығын айтып жүретін болдым ғой. Айтпақшы дәрігер, таңертеңгі маған айтқан сөздеріңіз бар ғой, солар өте әдемі. Иә, мен оны кітаптан оқыдым, бірақ қай сөзді қай жерде қолданатынын білмесең қиын екен ғой. Жалғастырайық. Иә. Қане, сол жақтан бастайық, иә? Бір, екі. Бір, екі. Бір, екі. Елсекші. Бір, екі. Бір, екі. Мен оны құтқарып жүрсем, ал оның өлгісі келеді. Бибігім, неге жылап отырсың, айтшы? Нәзік те қатты кез, бәрі де қатты кез. Мен оны өлімнен құтқарып алсам, ал ол медицинада бас тартыпты. Аяғын кестірмейім де. Енді ол өледі ғой. Терезесінде отырған білесің бе? Антибиотик. Біреудің ақылын тыңдайтын жағдайда емес. Көзіме көрінбей баршы. Сен білесің бе? Сенің басыңнан өткен жағдай ауруханаға келген күні менің де басымнан өткен. Сол қайтыс болған әже туралы біразға дейін ойлап жүрдім. Өзімді кінәлі сезіндім. Сенікі басқа. Сен құтқара алмадың. Ал мен сөзімен өлтірдім, түсінесің бе? Есе, айыма шығу жоқ. Қастың жағдайы туралы дұрыс естіртпедің. Бірақ сен құтқара алмаған науқастың жүрегінде туа біткен ақауы бар болып шықты. Ол кісін тіпті бүгінге дейін өмісіп жүргенің өзі бір ғажайып. Жүрегі ауыра ма деп? Иә. Жүрегі қалып. Үш жерде. Педиатрияда жүрген ұнайды. Балаларға ғана оңай. Ал үлкендердің онсызда қарайып кеткен жүректеріне демеу болды, мен қолымды келмейді. Есей, сен білесің бе? Сен бүгін сөйлескен қыздың қалай өзгерген. Айша, айнаға қарауға ұялмайды. Тіпті пластикалық ота жасатқанына да өкінеді. Тіпті бірінші күннен бастап өз өзіне сенімді бола бастады. А бұл ешқандай да психологтың қолынан келмейтін еді. Ойнағыш. Қалада жүрегін мен сені ойлай жүрмей. Әркімнің өз таңдауы бар, иә? Жүріңдер менімен. Тез!
Мына кызды көрдүңүз бе? Таңдан бери ботадай боздап жүр. Неге экенин билесиз бе? Сиздің ажалға деген махаббатын түсіне алмайды. Мен де түсіндіре алмадым. Немереңіздей бала ғой. Айтыңыз, түсіндіріңіз. Қызым, берекелі қош. Кел оған, кел маңдайын үстіне. Өте жан, жылама, жылама. Өлмейім мен. Өлмей. Кешіңдер аяғымда. Өлмейім. Өлмейім мен. Кешіңдер. Кешіңдер аяғымда. Болу дегеніміз не? Тек екпе салу мен ота жасау емес. Дәрігер болу дегеніміз ең алдымен адам болу. Адам жүрегінің, адам жанының емшісі болу. Ол үшін әрине білім керек. Ешкімге илікпеген науқасты бибігүлдің көз жасымен жібіткен нәзіктің шеберлігі керек. Иә, ота залындағы жақсылықтың салқынғандылығы керек. Біз соның бәрін үйреніп келеміз. Құлаймыз, сүрінеміз, жылаймыз. Бірақ үйренеміз. Үйренеміз де, мына әлемнің бар дертін өзімізге қабылдауды меңгереміз. Біз шыдаймыз.